Тұрмыстық зорлық зомбылыққа душар болатын қыз-келіншектерге қолдау көрсетіліп, арнайы нұсқама берілуде. Мамандар жүйелі жұмыстың нәтижесінде облыстық әйелдерден түскен өтініштер саны өткен жылмен салыстырғанда 6-4% азайғанын айтып отыр. Осылайша әйелдерге қатысты зорлық зомбылықсыз 16 күн халықаралық акциясы қайта бастау алды. Акцияның мақсаты халықты мемлекеттік органдар, үкіметтік емес ұйымдармен бірлесіп қабылдап жатқан зорлық-зомбылықтың алдын алу және оған қарсы іс-қимыл шаралары туралы кеңінен хабардар ету. Сондай-ақ қоғамда әйелдер мен балаларға қарсы құқық бұзушыларға нөлдік төзімділік атмосферасын құру болып табылады. Әйелдер неше түрлі проблемалармен келеді. Бірақ барлық проблемалар әр түрлі болған менен әр әйел сол зорлық-зомбылық көріп келеді бізге. Сол зорлық-зомбылық көрген әйелдерге біз ең бірінші психологиялық көмек көрсетеміз. Біздің психологтарымыз жұмыс жасайды оларменен, стресс состояниесінен шығарамыз әйелдерді. Біздің дағдарыс орталығының ең бірінші жұмысы отбасын бір-біріне қосу. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа ұшыраған адамдарға уақытылы көмек көрсету мақсатында қалада және бірнеше аудандарда әлеуметтік психологиялық кеңес беру кабинеттері ашылды. Мамандардың айтуынша, Жамбыл облысында тұрмыстық зорлық-зомбылықтан зардап шеккен әйелдердің өтініштер саны өткен жылмен салыстырғанда 6,4%-ға азайған. Бірінші кезде республика бойынша 5 еркектерге арналған дағдарыс орталығы болған. Бірақ бұл жаққа адамдар қайрылмағаннан кейін жабылып қалған оның барлығы. Қазір бізде республика бойынша 30-ға жуық осындай дағдарыс орталықтары бар. Оның жартысы мемлекеттік. Соның ішінде біздің орталықта мен басшылық ететін орталықта мемлекеттік. Басқалар НПО дейді білесіздер, сондай частный нелерде бар. Назерке Тазабаева, Азат Байтемір, Айқын Ақпарат.